Сара Тоқтамызова, Семей. Семейдің жерге жақсы мәлім ақыны. Сарамен айтысатын Маңғыстау облысы, Маңғыстау ауданы, Ақшымырау Қызан ауылының тас түлегі Нұрлан Мұсаев. Жұртқа жырың үлгі, қыз едің жел тараған бұрымыңды. Аман есен келдің бе Алматыға, қырғатқа жұқ қылып қылығыңды. Бір жан сара айтысы болмаса да, Нұрлан сара айтысы бүгін үлгі. Домалақ деп немесе томпақсың деп, сен маған бастайсың ау ұрынуды. Тұлғамды айтып, немесе бойымды айтып, лақтырғалы отырсың құрығыңды. Әй, осылардың біреуін айтпай кетсең, кесіп ақтастайыншы мұрынымды. Әй, Маңғыстаудың үледім кие қонған, көлігі жылқыменен түйе болған. Қасымдағы айналдым сара қыздан, қайда барса сол жерді сүйе қалған. Әй, сенде дарман жоқ шығар, меніменен айтысу бақытына ие болған. Әй, келіспес, елместі емдесең, жігітті балдақ қылып сүйенбесең. Сара қыз, сізге ғашық емес едім, ал бетімнен сүйгізем сүйемдесең. Әй, жалғыз шапан жарлының баласымын, өзің біл бай жігітке тиемдесең. Іздегенге сұраған деген бар ғой, Нұрланның тар кезенде тап кегені. Келген соң Маңғыстауда өрбе келден, Алматыға арналар сәтті өлеңі. Сара саған батылдау сөйлеп жатса, көсіліп тай бұрылдай шап дегені. Нұрланның елге мәлім тәтті өлеңі. Ал егер жаңылыссаң сара сені, Райымбек қылышындай қақ бөледі. Армысын қайрап салса қанат бұзар, батыстың алтын балдақ ақ берені ай. Мұрыныңды да айтпаймын бойыңды да, ал Нұрлан керекпесең маған сасаң. Оңай олжа боласың мына маған тап басып, осал тұсын таба алмасаң. Ту сыртыңды таспадай тілгілеймін, кежеген кері кетіп табандасаң. Ел алдында үш рет кезет берем, өзіңнен көр өңгеріп ала алмасаң. Ақылыңа қақ қарауыл қоя алмасаң, құрулы қақпанға кеп арандатам. Содан кейін маған сер тұмар қыздың, қанжарындай қақ жүректен қада алмасам. Әй, сөзің бар өзіңді өзің зор тұтқандай, сөзің бар өзгелерді қор тұтқандай. Арқаңды тілгілеймін деп айтасың, ал өл сөзің қалықты толқытқандай. Әй, сөзіңнің қақары бар, қауқары жоқ, қыздарды құрбақамен қорқытқандай. Әй, қазағымның кие
елік көп мекені, көп мекен көшегімді көктетеді. Қыз деген күзде піскен қызыл алма, десем оны ел рас деп кетеді. Әй, алманы піскен шақта үзбесеңіз, не бір құрт құмырсқалар жеп кетеді. Сен сара құдай құйған құмырасың, өзгелерден туылған жырбасым. Шаттап алған сөзді айтып ел алдында, шаппа шаптан сен менен жығыласың. Халықтың ақ қуымын қызымын деп, елшіл болып өтірік құбыласың. Сен ұлы, сен қызы болсаң ұл, сен қызы болсаң елдің, мен ұлымын, несіне ел артына тығыласың. Тіл қаруым болғанда бас қалқаным, ұғарсың бұл сөзімнің астарларын. Адамдықтың алам десең асқарларын, адалдықтың таңдай біл бас балдағын. Өпсе де маңдайыңды аспанда күн, жетсе де төбен көкке мастан бағын. Бергенде мастанғанның сыбағасын, көрген біз тырағайлап қашқандарын. Қырамын жоямын деп келіпсің ғой, мен жеңіл боп жүрме бастарманың. Болсаң да айыр тілді асқандарын, келсең кел нар тәуекел жасқан бадым. Тоғыз қабат торға оппен қапталсаң да, қамалыңның шығарам тасталқаныңа. Қалайша бұл сөзіңді құбалайын. Жанымның жері ұйғын мекен деген, үркітпе көңілімнің құралайын. Бергі жағы ойыңның бет белгілі, ал енді арғы жағын сұрамайын. Бәрің мені жеңуге құмарсыңдар, неден қалып қойған мұрадайым. Бәріңнің көздегенің мен боп жүрмін, көп баранның ішінде құладайым. Жалғыздың жары құдай деген бар ғой, құдайым қуат берсін құламайым. Ондай сөзді айтпастай бұл жігітті, торғай көрген жыландай дуалайым. Шаршалаңның шаңын қағып, бесінші бұрыш жаққа қуалайын. Тымақты тұмшалатып кигізгендей, борша-борша теріңді шығарайын. Әй, адамға өзің келіп жұғысасың деп бірақ түсінбес біз мұны сасу. Ел алдына шыққанда мына мені дейсің бе, жеңу үшін тырысасың. Әй, өзіңе ғашық болмаса қарама, өзіңе ғашық болғанға қарамайсың, ғашық болмасақ тағы ұрысасың. Әй, семейімнің киелі топырағы, өлеңнің жағып келеді отын әлі.
Талант мақсат Мұхтар мен Арман ақын келбетіңе әлі де шоқынады. Мен сізге қыр көрсетпей ақ қояйын, талайлар қырындаумен тоқырады. Бірақ-бірақ ескертем мына жайды, тәкаппарлық қылғандар опынады. Әй, жігіттерді менсінбей шалқайған қыз шашына ақ түскенше отырады. Лаулама өйткені, бұрқ сарқ етіп төгіліп мазаңдаламайы. Қасымда сен отырсаң қызуланып, жарқырайын осы айтыста қызырдарып. Сен батыс болған кезде мен шығыспын, өнердің сеңін бұзып, мұзын жарып. Сүбелі сөз сөйлейік сондықтан да, намыс дейтін семсердің жүзін жанып. Айтыс кейде ұқсайды бағдар шамға, орналасқан үш түрлі қызық жарық. Жасыл жанса ол сенің жеңгендігің, қызыл жанса жеңілдің ізің жабық. Бұл айтыста тұруы әбден мүмкін, маған жасыл алсаған қызыл жанып. Олай болса әрине жол менікі, жылжимын орынымнан жүзім жарық. Сол кезде ішіп алған шопыр құсап, өте шығып жүрмеңіз бұзып жарып. Түлк ақының тұмсығы мен інін қазып, құйрығы мен кететін ізін жауып. Сонда да кеткенім жоқ майдаланып. Түлкі жайлы сөз айтып отырсың ау. Түлкі жайлы мысал, ел алдында түлкі жайлы мысалды айттың. Ол оразалының екі екені айдан анық. Қазан жайлы тағы да мысал айттың. Айбының қайтқандай бір айға барып, оразалының сөзін деп қаптатасың. Кісінің өзі жоғын пайдаланып. Байқалды ел алдында бай талабың, жөн емес қыз баламыз жайпағаның. Ешбір сөзін айтқаным жоқ, мен өзім суырып сақ айталамын. Шын ақын болсаң енді айтып берші, Ораздың қандай сөзін қайталадың ғай.
сенші, ойымның астарына үңіл сенші. Сара қызға отырсың жала жауып, одан да ел алдында бүгін сенші. Өсек сөз айта бермей мына елге, кесек сөздің қымызын сіңірсеңші. Біздің нұрлан керемет деген сайын, боп барады үнің дерсі, тілің дерсі. Алау алып қамысқа жүгіргенше, жалау алып намысқа жүгірсеңші. Сен мені жалынар деп, немесе басын иіп бағынар деп. Қазан мен от жайында сөзін айттың, айтайын соны саған танып ал деп. Намысқа жүгірсеңші деп айтасың, айталам оның менде бәрі бар деп. Әй, біздің қазақ айтып бет, тектен текке ақылыңды басыңа жағып ал деп. Әй, киеліге сүбелі сәт болғасын, сойында балқығандай ақ қорғасын. Шанчимын қиратамын деп айтапсың, ойыңыз сіздің мұндай жат болмасын. Әй, біреудің өгізіне деген, біреудің бұзауына дегеніңіз өзіңнің өгізіңе тап болмасын. Жаздай жайраңдаған Нұрлан жан, байқай мынау айлаң жаман. Мен осы кей жігітке таң қаламын, мұйы бола тұрса да ойланбаған. Ойнаймын деп отқа күйіп қалып жүрме, тайлақтай тапырақтап тайраңдаған. Алтайдың алтын қанат ақ сұңқары, торға қамар тотыға айналмаған. Қорған болу орнына қыз балаға, қорғансыз деп қарсы шапқан қандай жаман. Райымбектей қазақ ері қайдасыздар, қажырына қалмақтар қайран қаған. Қаздар дайынсыздар ма? Нұрлан Мұсаев, Маңғыстау. Бақыт Сарбалаев 8, қалған 9. Сара тоқтамыз ба? Семей. Бірыңғай 10.